Бармысыздар ағайын, қадірлі көрермен, бүгін қасиетті жұма күні. Жұма сайын жұмадағы жүздесу хабарын назарларыңызға ұсынатынбыз. Бүгін сол хабардың жалғасы. Жұмадағы жүздесу хабары негізінен халық қалаулыларына арналған. Осы хабар басталғалы облыстық қалалық мәслихат депутаттары біздің студияның қонағы болып, өздері сайлаушылар берген аманаты төңірегінде атқарған жұмыстарына есеп беріп жататын. Кезекті бүгінгі осы жүздесу қалалық мәслихат депутаты Баймахан Сүлейменовпен болмақшы. Сондықтан біз бүгін хабар көлемінде осы халық осы өз сайлаушылар алдындағы аманатын қалай атқарды, қандай жұмыстар болашағы атқарылуға тиіс деген сұрақ төңірегінде әңгімемізді өрбітсек деп отырмыз. Байекемнің студияға қош келдіңіз. Бұған дейін де осы хабарға қатысып өзіңіз атқарған жұмыстарыңыз төңірегінде елге хабарды жеткізесіз. Көптеген сайлаушыларыңыз сол аманаттың орындалған төңірегінде өзіңізге алғыс сезім білдіргенін де білеміз. Дегенде атқарылған жұмыстар көп, бірақ атқарылуға тиісті жұмыстар одан да көп деп ойлаймыз. Амандық болса, мына барыс жыл өтті, енді қоян жылының алғашқы күндерінде өзіңізбен жүздесіп отырмыз. Көрермендерімізді жаңа жылмен құттықтай отырып, сөз кезегін өзіңізге берсем. Ассаламу алейкум, құрметті Түркістан тұрғындары, және жерлестер, өздеріңізді мына жаңа жылдарыңызбен, жаңа мерекелеріңізбен құттықтағым келеді. Біз енді асеке сайланғалы да 3,5 жылдың көлемі болды. Өткен жылдарға өкпе жоқ, келешектен үлкен үміт күтеміз. Үміттің барлығын Алладан сұраймыз. Сосын кейін осы елдегі биліктегі жүрген азаматтардан сұраймын. Осы елге істелетін жұмыстардың барлығына бағыт-бағдар қойып, сол бағдарымызды қалай іске асырамыз деген жағдайда біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Мынау енді өткен жылдардың барлығында осы елдің сұранысына қарай, елдің өтінішіне қарай біраз жұмыстар атқардық деп ойлаймын. Мынау енді қала әкімі Бектаев мырзаның сол кездердегі атқарған істерінің көбісінде басы қасында бола білдік. Ол енді кейін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жол картасы менен бөлінген қаржы мемлекеттен, республикадан біздің Түркістан қаламызды да, қасиетті қаламызды да қамтыған жағдайы бар. Бірінші 2008 жылдары сол жол картасы бойынша бөлінген қаржының барлығы осы Түркістан қаласындағы жаңағы балалар бақшасы және осы білім ошақтарын жөндеу, күрделі жөндеу жұмыстарына жұмсалды. Келесі жылдарда сондай біраз жұмыстар атқарылды. Ол жұмыстардың көбісі осы мемлекеттің қаржысына және осы облыс көлеміндегі облыстық бюджеттен бөлінген қаржыларға жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатты. Одан кейін осы Түркістан қаласының өзінің бюджетімен біраз жұмыстар атқарылып, ол енді біздің мен сайланған номер 11-ші Шорнақ ауылы округіндегі сайлау округінде де біраз жұмыстар атқарылды. Ол енді істелінетін жұмыстардың бағыт-бағдары көп, бірақ оның барлығы келіп қаржыға тіреледі. Біз мынау Түркістан қалалық мәслихатында 18 депутат болатын болсақ, сол 18 депутат өз өңірлеріне, өзінің сайланған округтеріне алып барып, елменен біргелесіп сол ақшаны сол пайдалануға берілсе деп ұсыныстар айтып жатады. Оның да осы Түркістан қаласының әкімдігі және әкімнің бюджетті пландау және соны іске асыру үлкен бір бөлімі бар. Сол бөліммен келісе отырып сол жұмыстарын біраз атқарылды. Мысалға айтатын болсақ, мен сайланған номер 11 сайлау округіне, Шорнақ ауылы округінде 4 елді мекен енгізілген және мына Нұртас ауылы сол ауылда біздің менің мына сайлау округім болып есептелінеді. Мына екі мектептің күрделі жөндеу жұмыстарының жүргізілуіне мемлекеттің есебінен жол картасы бойынша ақша бөлініп, біздің мына қазіргі сайланған жеріміздегі Амангелді мектебі мен Нұртас ауылындағы Шорнақтың орталығында орналасқан Шорнақ орта мектебінің жөндеу жұмыстары, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оның ішінде енгізілетіні жаңағы есіктерінің ауысуы, оның ішінде жаңағы мынау жылу жүйесінің жүргізілуі, ол жерге екі қазандықтың орнатылуы, оның барлығы жақсы жұмыстар атқарылды. Мынау Амангелді орта мектебіне келетін болсақ, 18 миллион теңге ақша бөлініп, оның қазіргі таңға бүкіл сол жылу жүйесімен есіктерінің ауысуы, полдарының ауысуына үлкен қаржы бөлініп, сонымен сол жұмыстар жүргізілді. Шорнақ орта мектебіне келетін болсақ, 15 миллион 560 мың теңге ақша бөлініп, ол да сол жылы игеріліп, сол 2009 жылдың жаңа оқу жылына мектеп қайтадан пайдалануға беріліп, қазіргі таңда балалар жылы жерде сабақ оқып, өзінің білім деңгейін жоғарылатуда. Бұндай кезек күттірмейтін жұмыстар көп.
Biz енді мына 18 мәслихаттың депутаттары бірігілесе келісіп отырып, ең апатты жағдайдағы мектеп білім ошақтарына ақшаны кезек күттірмейтін жұмыстарға бірінші бөлгізек деген ұйғарымға келіп, бәріміз бір-бірімізге ұсыныс айтып, барлығымыз бір ортақ неменен пікірге келіп, сол пікірмен пікірлесе келе, өткен жылдарда біз мына Сауран ауыл округінде, Жібек жолы ауыл округінде бір мектептің жаңа құрылысына ақша бөлгізіп, сол жерден қазір өткен жылдың жаңа оқу жылында ол пайдалануға берілді. Одан кейін тағы да сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мына біздің Шорнақ елді мекені ауыл округінде орналасқан Аша елді мекенінде 47-ші жылы салынған Айтжан Тұрсынхан Айтжан мектебі бар. Сол мектептің де апатты жағдайда екенін талай осындай ұсыныстарменен қала әкімі, облыс әкімдеріне ұсыныс айтылып, білім министрлігіне дейін осындай ұсыныстарменен шығып жүрген жағдайымыз бар. Сол да 2010 жылдың 90 айында жаңа құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жастар арасындағы салауатты өмір салтын қалыптастыруда үлкен жарыс ұйымдастырылып жатыр. Ол болып та жүр, бола береді де, Құдай қаласа. Өйткені мынау біздің Шорнақ елді мекенінде Шорнақ ауыл округінде 4 елді мекен болатын болса, сол елді мекеннен 7 команда құралып, біз жылда волейболдан жарыс өткіземіз. Мынау енді өткен жылы 2010 жылы тәуелсіздігіміздің 19 жылдығына үлкен жарыс өткізіліп, оған жүлделер тағайындалды. Байеке, мынау соңғы жылдар атқарған жұмыстар төңірегінде көптеген көлемді мағлұматтар бердің. Ал енді бұл елге қажетті мәселенің бір екені белгілі. Дегенде осы көп жағдайда өзің сайлаған округтардың көбісі ауылдық жерлерде. Енді осы мәселені ескере отырып, біз енді ауыл шаруашылық төңірегінде қандай істер атқарылып, сол жөнінде де бір айтып кетсек. Біздің қазіргі сайланған Шорнақ ауыл округі номер 11 сайлау округі болатын болса, ол жерде біздің елді мекендегі 4 елді мекенде де орналасқан халықтың барлығы осы жер жұмыстары мен егін шаруашылығымен айналысады. Біраз азаматтарымыз мал шаруашылығымен айналысады. Сол кісілердің біразында жұмыстар жүргізілді. Мынау Арыс-Түркістан каналының суының уақытылы жеткізілуі жағдайларында. Сосын кейін мынау терең ұңғымалы глубинный насос деп жатамыз. Сол құдықтардың іске қосылуы, оның да екеуі іске қосылып, қазіргі Шорнақ ауыл округінің ортасында өсірілген бұрынғы ағаштардың барлығына, сосын кейін үй іргелік жеріндегі жеріне су алуға мүмкіндік жасалып жатыр. Енді өткен жылы өздеріңізге белгілі, мынау мақта шаруашылығы, сосын кейін жүгеріменен, одан кейінгі мынау күздік бидай, жаздық бидай, біраз сондай бақша дақылдарын егіп, біраз азаматтардың өзіне лайықты қаржылай жұмыс жүргізілгені белгілі болып тұр. Бұл енді ауыл шаруашылық өнімдерін өндіру үшін де мемлекеттен үлкен дотация беріліп жатады, ол жерден үлкен қаржылар бөлініп жатады. Сол жерлерге де көктем айларында мемлекеттен бөлінген жеңілдетілген жанар жағар май берілген, оның барлығын пайдаланып, сосын кейін мынау қазір сол ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруге және соның залалсыздандыруына дәрі дәрмектерді беріліп жатады. Оның барлығы алынып, қамтылып, қазір ел сол өз игілігіне пайдаланды соның барлығы. Бұл енді кейінгі жылдары мынау субсидия есебінде бау бақша егу, бақшаны өзінің лайықты қойылған тарифтері бар, мынау баудың да өзіне лайықты қойылған тарифі бар. Бұл енді кейінгі кезде бұрын 3 гектарға егілетін болса, кейінгі кездерде мемлекеттің сұранысы бойынша, мемлекеттің өзінің қойған тарифтерінде егілетін бау 5 гектардан кем болмау керек. Сонда мемлекет тарапынан берілетін жеңілдетілген қаржы бөлінуге мүмкіндік туылады. Бұл мәселелердің барлығында басығасында болды десек артық айтпағандық болар. Өйткені елдің азаматтары, азаматшыларының барлығы біздің Арыс-Түркістан каналыменен алынатын судың азайып кетуіне байланысты біраз жұмыстар жүргізілді. Оғанда осы қала басшылығынан да сұраныстар жасадық. Сол сулардың уақытылы келуіне, өйткені мынау бөген су қоймасынан бөлінетін судың өзі біздің ең соңғы точка бұрын Сауран елі болатын, қазір ең соңғы су алатын жер Шорнақ болып қалды. Сол үшін ол жерге де судың келуі өте сол 2007-2008 жылдары өте қиын болды. Ал енді кейінгі жылдары енді қазіргі қала әкімінің қаулысыменен ол елді мекенге де екі куб судың айналасында берілсін деген қаулысы бар. Сол қаулыменен сол ел өзінің лайықты суын алды деп есептейміз.
Байыкы мына бир аз маселе төңөрөгүндө камтыдым. Дегенде элде айтылатын маселелер көп. Onun içinde de bilim salası tömürlüğünde aittik. Buna imanlılık jastar terbiyesi, sosun ağıldın alümettik jağdayı degen, misal köşelerin aspettel oğa, köprü salın degen meselelerde kay jerde bolsa da osu özektik problem var. Osu meseleler keyingi jıldarı Şornak ağılında şeşildi deyip oylayım. Buna ne aytar ediniz? Endi azege kamtılgan jumıstar az da emes, köp de emes. Bırak istelingen jumıstarda aytuğa tolık mümkünlük var. Өткөнө сол Шорнактын орталыгында орналасқан 3 км аса жол жөнделди. 3 км аса жол жөнделгөндөн кийин сол элде орналасқан кос мезгил элди мекени менен Шорнак элди мекенинин ортосун кошуп турган жаңагы Таштак сай дейтин үлкөн өзөнүбүз бар. Сонун үстүндө көпүр апатты жагдайда болгон. Министерство чрезвычайной ситуации өшүрдөгү өкүлү Азбай дейтин азаматка кала акимине, кала акимдин орун басарларына айтып жүрүп, сол көпүрдүн жөндөлүүнө каржы сурап жүрүп, сол каржы бөлүнгөндөн кийин 2009 жылы бул сентябрь 42 айында, 42 айында пайдаланууга берилди. Огондо 48 миллион теңгенин айланасында акча бөлүнүп, бул жөндөө жумуштары бүттү. Осы азыркы таңга сол жагдайда бараз жумуштар жүргүзүлдү. Азандан кечке дейин энди биз мамлекеттен акча талап этип отургандан көрө ауыл азаматтарын да үйүндөштүрүп көшөлөргө таш төгүү жумуштарын жүргүздүк. Сол энди ауыл акиминин Нышанкүл Жуманованын уюмдаштыруу менен сол элде үлкөн көгалдандыруу абаттандыруу жумуштары жүргүзүлүп жатыр. Онун баарлыгынын басыгасында сол элдин азаматтары ауыл акиминин кабатындагы бирге кызмет иштеп жүргөн азаматчыларын баарлык камтып, элди мекендеринин орталык көчөлөрүндөгү орналашкан арыктын жагасына көгалдандыруу жумуштары жүргүзүлдү. Сонун кабаттасып биз Шорнактагы орталык мешиттин кабатынан Аскар дейтин агамыздын сол мешиттин имамы, бас имамынын уюмдаштыруу менен үлкөн карлар даярлайтын медресенин кирпичин баштап каладык. Ол кирпичти калоо үчүн да бир аз жумуштар аткарылды. Ол жумуштун арасында Асекең жана осы биздин ауыл округунун акими Нышанкүл апайыбыздын уюмдаштыруу менен үлкөн акция өткөрүлдү. Ол акцияга осы Түркістан қаласынан бир аз азаматтар келип катышып, өзү калталы азаматтар бар. Аксакал ардагерлерimiz бар, өз пенсиясынан сол карлар даярлайтын медресеге үлкөн акция өткөрүлүп, сонун жумуштары жүргүзүлдү. Ол энди казыркы таңга пайдаланууга берилип, сол ичинде өсө өсүп келаткан жаз өрүндөрүн сол жерден таалим тарбия алууда, эскичилик илим алууда, өздөрүнүн билимдилигин, тарттылыгын, тарбиялыгын сол жерден үлкөн сондай руханий немен азыктанып аткан жагдайы бар. Бул энди жалгыз он менен токтоп калган жагдай жок. Мынау 2010 жылы имандылык жаштарга жарасат атта такырып менен өткөн жаштар арасындагы имандылык сабактардын өтүүнө үлкөн үлөш кошканбыз. Ол жерде сол элдин азаматтары, эл аксакалдары, мынау Абдулла Драим агабыз, Аскар агабыз, сол жердеги жаңагы кыздар медресесинин апайы бар. Сондай ага апаларыбыздын, карындаштарыбыздын аркасында сондай да жумуштар жүргүзүлгөн жагдай бар. Мына бүгүндө Шорнактын орталыгында орналасқан мешиттин кабатында жаңагы медресе салынды. Онун айналасында абаттандыруу, көгалдандыруу жумуштары жүргүзүлдү. Жаңагы глубин насостан чыгып аткан сууну сол мешитке пайдаланууга берилип те жатты. Мешиттин кабатында осындай бир аз жумуштар аткарылганына өздөрүңүз көп болдуңуздар. Энди биздин Шорнак ауыл округунун акиминин ғимараттын кабатында бир аз жер бош жаткан. Сол бош жаткан жерге ардагерлердин согуштан кийин, жеңиштен кийин оралган ардагерлердин, одан кийинки согушта жок болуп кеткен азаматтарыбыздын аты жөнүн жазып, үлкен ардагерлер аллеясын ачтык. Бул аллеянын жумушун жүргүзүүгө биз сол элдеги сол согуш ардагерлеринин жанияларынын катышуу менен тагы да сондай бир аз жумуштар жүргүзүлүп, ол жерге жаңагы аты жөнүн жазууга, сосын сонун жаңагы аты жөнү жазылган кара гранит тасты өз эсебимден өзүмдүн жаңагы көмөгүмдүн аркасы деп көмөгүм менен сол элге тартуу жасадым. Ал жердеги иштелинген жумуштар Кудай кааласа элдин көңүлүнөн чыкты. Одан кийин мына Шорнак элди мекениндеги Шорнак орто мектебинде да
Сондай болашаққа өткенді білмесең болашаққа жол жоқ демекші. Сол өткеніміз, тарихымызды елеп ескеріп жүрейік деп сол жерге де 4 тақта сондай гранит таспенен көлемі 56 мың теңгенің айналасында жасалынған жұмысты сол жерге тартып өттім. Байеке дұрыс, енді мынау 3,5 жыл көлемінде атқарылатын жұмыстар көп, алдағы атқарылатын жұмыстарға есеп беретін сәтте туындайды. Дегенде өзің білесің, облыс әкімі келіп осы елдерді аралап, ауылды жерлерде болып, сол жердің проблемаларын шешіп кеткен, сол қандай мәселе бар төңірегінде үлкен әңгіме болғаны бар. Ол кісі сол сапарында Шорнақ елді мекенінде де болды. Осы кезде біраз мәселелер айтылғаны әлі есімізде. Соның атқарылғаны, атқарылатыны бар ма? Облыс әкімі келгеннен кейін ол кісі өзінің үлкен бір қауым елменен бірге келіп, өзінің орынбасарлары келді. Сонда біздің елімізге бөлінген орынбасар Болатбек Алиев дейтін азамат біздің елде болып, Аша елді мекенінде орналасқан Тұрсынхан Айтжанов атындағы мектептің апатты жағдайда екенін көріп, жай-күйімен танысты. Сол жердегі ардагер ұстаздарымыз және сол елдегі ақсақал ағаларымыздың барлығымыз сол жерде қатысып, ауыл әкімі, Түркістан қалалық мәслихатының депутаттары бірге қатысып, сол жерде сол кісіден үлкен сұраныс жасадық. Осы 1947 жылы салынған Тұрсынхан Айтжанов атындағы мектептің құрылысының жаңаруын сұрандық. Сол тұрғыда осы еліміздің орталығында орналасқан Шорнақ орталық ауруханасының қабатына келіп, оның да оған да осы облыс көлемінде бөлінген 2,400,000 теңге, сол ғимараттың әрлеу жөндеу жұмыстарына бөлінген 2,400,000 теңгенің ақшасын қайтаруға жұмсалғаны туралы көріп, оның да одан кейінде қандай жұмыстар атқарылу керек екеніне бағыт-бағдар қойып, Болатбек Алиевпен бірге сол жерлерді көріп, аралап, мынау қос мезгіл елді мекеніндегі қызыл әскер мектебінің де басы қасына келіп, сол жердегі қай уақыттан бері салынған мектептеріміздің қаншалықты қаржы керек екен сол жерде өзінің көзін жеткізген болатын. Соның жобасында болу керек, құда қаласа біздің елдегі қазіргі мынау қызыл әскер орта мектебіне де бір ақша бөлінетін дегенде жақсы әңгімелер шығып жатыр. Кешегі мынау Айтжан мектебінің кешегі 2010 жылдың 90 айында құрылысының басталуы, осы жылы оның құрылысы бітіп жаңа оқу жылына беріледі деген сонда үлкен үмітіміз бар. Осындай жұмыстардың барлығы атқарылып жатыр. Қызыл әскер орта мектебінде жүргізілетін жұмыс құда қаласа ағымдағы жөндеу болады деп есептейміз. Ол енді 2010 жылы қала әкімі Қайрат Хүсейінұлы да барып елді мекендегі бірталай осы білім ошақтарымен танысып біраз жұмыстарды көрген болатын. Оның қасында балапан бағдарламасы шықты. Балапан бастамасымен жасалынған жұмыстардың бірі осы біздің Шорнақты да қамтыды. Қазіргі таңға біздің Шорнақ елді мекенінің орталығында орналасқан бәйтерек балабақшасы жұмыс жасауда. Онда 21 адам сол жерде жұмыс жасайды. 50 бала тәлім тәрбие алады. Оның барлығының басы қасында болған біздің ауыл әкімі, ауыл әкімінің қабатында жүрген ауыл ақсақалдары алқасының алқасы бар, ардагерлер алқасы бар, Нұр Отан партиясының бастаушы ұйымы бар, сол жерде бастаушы партия комитетінің ұйымы бар. Сол елдегі біраз азаматтардың істеген жұмыстарының арқасында қазір бәйтерек балабақшасы жұмыс жасауда. Және де сол жылдары облыс әкімінің орынбасары Болатбек Алиевтен сұранған болатынбыз. Біз осы елдегі ауыл арасындағы жолдардың жөнделу жұмыстарына көңіл бөлуіңізді сұранамыз деп сұраныстар жасадық, оған өтініштер айттық. Ол өтініштерімізді аяқсыз қалған жоқ. Мынау қос мезгіл елді мекенінің орталығында орналасқан Абай Құнанбаев көшесі, Хамит Жұмаділдаев көшесі 2,5 километрдің айналасында күрделі жөндеуден өтіп, қазіргі таңға бүкіл несінің барлығы асфальттанып пайдалануға берілді. Енді тағы да сондай сұраныстар жасалынып жатыр. Біздің мынау орталық көшелеріміздің барлығы жөнделу жұмыстарына жатқызылса екен деп. Қазір енді 2 километрдің айналасында, 2 шақырымның айналасында мынау Алтынсарин көшесі мен Тоймахан Сүлейменов көшесі жөндеу жұмыстарына енгізілді. Проектный сметаның документациясы өтіп, қазіргі таңға осы биылғы жылға сол көшелер жөнделе ме деген үмітіміз бар. Енді мынау Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолының бұрынғы Шымкент Самара жолы, сол жолдан Нұртас ауылына дейін жөнделетін үлкен жүргізіліп жатқан жұмыстар бар. Ол жұмыстарда биылғы осы 2011 жылға бітер ме деген үлкен үмітіміз бар. Байеке, мынау енді атқарылған жұмыстар төңірегінде айтып өттіңіз. Дегенде енді еңбегіңіз бары белгілі. Оны облыс мәслихаттың құрмет грамотасын алғаныңызбен дәлелденеді.
Ozda sizin atkaran yemeğinizden arkası deyip bilemiz. Şimdi osunda jumısta atkarganınızda, osunda siz seyapat köşetilip jatkanına oray, biyılgı, kele jılgı atkarlatın jumısta töngüreğinde biz şamal özümüzü körermenlerge malumat berip ketsek. Sol jönde aytsaңыз. Şimdi jaña Nurtas aulunun menen mına Şornak eldi mekeninin ortasındagı joldun жөндөлүүн айтып кеттим асеге. Энди Нуртас аулунда да ауыз суу маселесинин көтөрүлгөнүнө да бир 10 жылдын көлөмү болду. Ол энди кула каласа жылда-жылда Алладан да сурайбыз, адамдан да сурайбыз, сонун сурап жүргөн жагдайыбыз бар. Сол быйылкы жылга енгизилди деп толук халыкка сендерүүгө мүмкүндүк бар. Өткөндө облус көлөмүнөн мамлекеттин каржысынын жана трансферттен келетин акчалардын эсебинен сол элдин ауыз суу Kula kalası kamtıldı. Sol ağız su meselesi şeşilip, sol ayında kuburla jürgüzülgünden ki, sol yeldi mekenin ortalığında oranlaşkan, iki köşenin de, jana asfalttan kürdel jöndöldüğünün ötüğünün suranış jasağımız. Ol suranışımızda, özünün cevabın tabadı o deyip oylayın, ötkene suranışın barlığında, yeldi mekenlerinin ortalığına, ötken jılı 29 köşe yengizilgün bolsa, osu jılığa da sol tırgıda biraz köşeler kosulat degen ümitimiz var. Бул энди Нуртас аулына иштелинетин жумуштар көп, сурансыздар бар. Онун барлыгын камтамасыз этүү үчүн жылда-жылда жумуш жасообуз керек. Энди Нуртас аулу Шорнак аулу округуна катысы жок, бирок бул Нуртас аулу мына Үч Кайык селолук советте азыр осы элди мекендеги иштелинетин жумуштарга алкымда жумуштар жүргүзүлүп жатır. Келеси жылдарга аткарылатын жумуштарга келип токтойтун болсок, Ачаад мектебинин жаңа Oğuz yılında berlüğüne atsalsu. Sosun ki mına Nurtas aulundağı ağız su meselesinin şeşilüğüne atsalsu. Ol jerde sonu kez bitüğüne. Jene Nurtas aulunun Şornak aulu men ekeuünün ortasındağı joldun sapalı ayaktalığına. Altınsarin köşesi menen jañağı Süleyman Toymakın atındağı köşenin biyılgı sapalı jöndelüğüne atsalsuğa. Және де мынау Аша елді мекеніндегі 31-ші разъезд дейміз, станцияға дейінгі 2,5 километр жолдың төсі асфальттануына күрделі жөндеу жүргізілуіне атсалсамыз, және де өзімнің есебімнен садақаны сауында бер демекші, өзімнің есебімнен сол қос мезгілді елді мекенінен бір көшеге тас төгіп беруге, сосын кейін мынау Аша елді мекеніндегі бір көшеге тас төгіп беруге өз міндетіме аламын деп есептеймін. Енді атқарылатын істерге келетін болсақ, істер көп. Мысалы, мына Шорнақтың орталығында орналасқан үлкен ескі ғимараттар бар. Бұрынғы номер 5-ші мектеп интернатынан қалған ескі ғимараттар. Бірақ әлі пайдалануға толық мүмкіндігі бар. Жарайды ғой. Жарайды. Соны енді ары қарай жұмыс жасау үшін осы өткен сессияда осы 2011-2012 жылдың бюджетін талқылаудағы үлкен тұрақты комиссиялардың бірінде қала әкімі, қала әкімінің орынбасарларына сұраныс жасадық. 3,5 миллион теңгені сол ғимараттың әрлеу, жөндеу жұмыстарына бөлуді осы қалалық бюджеттің бөліп беруін сұрандық. Сосын кейін мынау Ашадағы бос жатқан жердің 3,5 гектар жер бос жер жатыр. Сол жерге ауыл азаматтарымен бірлесіп сол жерді балалардың ойнайтын ойын алаңына, футбол алаңы, волейбол, баскетбол алаңына айналдыруға үлкен үлесімізді қосамын ба деген үмітіміз бар. Ол да үмітті ақталатын шығар деп ойлаймын. Мынау енді Шорнақ елді мекені мен қос мезгіл елді мекенінің ортасын бөліп жатқан үлкен Тастақсай өзені бар. Сол өзеннің қасында бұрын ұжымның үлкен бір футбол алаңы болатын. Сол алаңда қазіргі таңға сол күйінше сақтаулы. Оның мемлекеттік актісі де сол стадион деп берілген. Сол жерлерге де осы елдің азаматтарымен өзімнің қаржымның арқасында сол жерден бір үлкен футбол алаңын, баскетбол, волейбол алаңын және мини футбол алаңын салуға мүмкіндік жасалып жатыр. Енді істелінетін жұмыстардың ортасында мынау Алтынсарин көшесі темір жолдың қасында орналасқан азғантай жер бар. 12-25 сол жерде мини футбол ойнайтын кішкентай алаңшаның құрылысын осы жылы 2010 жылы бастап қойдым. Осы 2011 жылға аяқтайын ба деген үміт бар. Енді барлық нәрсе істелінетін болса, ел үшін, елдің игілігі үшін істелінетін шаруалардың бірі, мынау Шорнақтағы Алтынсарин көшесінің бойынан жанар жағармай бекетін салып та, құжаттарын дайындап та жатқан жағдайымыз бар. Бұл жерде мынау мемлекеттен берілетін халықтың жеңілдетілген жанар жағармай несін сақтап сол жерді халыққа тарқатып беруге мүмкіндік жасайын ба деген үмітпенен салынып жатқан жағдай бар.
Енді барлық нәрсені айта келе, асеке мынау осы өткен жыл барысында еліміз үшін де, бәріміз үшін де жаман болған жоқ. Елбасымыздың саммит өткізуі, бүкіл 56 мемлекетті өсірге жинауы, ОБСЕ-ге мынау ынтымақтық және қауіпсіздік ұйымына үлкен төрағалық етуі, оның барлығы да бізге Алланың берген үлкен бағы, дәулеті деп білемін. Сондай жылдың бірі біздің осы Түркістанымызда да болып жатты. Мынау енді Шорнақ елді мекенінің орталығынан да үлкен 500 адамдық сол тұрғыда істелінген жұмыстардың бірі деп есептеймін. Өйткені Шорнақ орталығындағы көшелердің бірінен Шорнақтың елінің игілігіне пайдалану үшін бір тойхана салып қойған жағдайымыз бар. Осындай жұмыстардың жүргізілуі, атқарылу жұмыстар бар. Өйткені біз енді Қазақстан Республикасының азаматы ретінде, Қазақстан елінің адамы ретінде біз жасап жатқан жұмыстарымыз көп. Мынау енді Тайқазан жүлделі орындарында жүріп жатыр. Кешегі мынау жаңа жылдың қарсаңында тәуелсіздік күнінің жобасында мынау Бекзат мөлтек ауданында Эйлер Жамалович Сулайманов дейтін азаматымыз екі батырын, Совет одағының батырын еске алу күнін өткізіп, сол жерде бокстан үлкен тамаша жарыс өткізді. Бұл жарыстың қабатында да біргелесіп сол жерлерде жүлделі орындарға жүлде тағайындағанымыз бар. Сондай жүргізіліп жатқан жұмыстар көп. Баяке, мына енді атқарылған жұмыстар төңірегінде айттыңыз, өзіңіз халық қалаулысы әрі кәсіпкер ретінде қол ұшынан көмек берген, қайырымдылық жасағандарыңызды айтып жатсыз. Оның бәрі ел біледі, сондықтан оны бір мақтангершілік деп айтуға болмайды. Көмек деп қабылдаған жөн. Оның бір жағында жаңа жыл қарсаңында қала әкімі мен қала әкім сағаты хабарын ұйымдастырғанбыз. Ол кезде қала басшысының Қуаныш базар жанындағы бір көшеге өзіңіздің демеушілік арқаңызда асфальттап сол көшені қалыпқа келтіргеніңізді осы елге айтып, соған сізге деген алғыс сезім білдіргенімізді білеміз. Негізі осындай жұмыстар болашақта да атқарылады ғой деген ойдамыз. Ал енді депутаттар корпусы, жаңа өзіңіз бір сөзіңізді айттыңыз, бәрі бірлесіп жан жаққа тартпай сол қаладағы кемшілік түсіп жатқан жерлердің соны орындауға белсене араласатын өзім тұрақты комиссияда, оның бір жағында сессияда көріп жүрміз. Мен енді ойлаймын, осы халық қалаулылары ел үшін қызмет жасай береді ғой деген ойдамыз. Сізге де осындай сәттіліктер тілейміз. Ал енді бүгін хабарға келіп өзіңіз атқарылған сайлаушылар алдындағы міндетіңіз төңірегінде кең көлемде әңгімелеп бердіңіз. Оған көптен көп рахмет. Ал енді отбасыңызға, өзіңізге жақсылықтар тілейміз. Әр уақытта жұмысыңыз алға баса берсін. Ал енді қадірлі көрермендер, бүгін жұмадағы жүздесу хабарын аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.